Бүгін Экспо көрмесі әз наурызы мерекелейтін басты алаңға айналып отыр. Мұнда келушілер үшін қызықты көңіл көтеру бағдарламасы ұйымдастырылған. Дәл қазір әріптесім Дариға Ташенова да шараға қатысып, өз әсерімен бөлісуге дайын. Дариға, сіз тікелей эфирдесіз. Көп рахмет, Мақпал. Я биыл елордалықтар Наурыз мерекесін Астана Экспо алаңында қарсы алып жатыр. Күн райының құбылмалы болғанына қарамасан, халық Наурыз мерекесін атап өту үшін осында ағылып келіп жатыр. Таңертең бұл алаңда этно ауыл ашылды, және де асық қатудан, арқан тарту және түрлі басқа ойындар жарыс өткізіліп жатыр. Жаңа ғана мына сахна төрінде осы жарыстан жеңіске жеткен азаматтар марапатталды. Кейін сахнаға суырып салма ақындарымыз, еліміздің түрлі өңірлерінен келген суырып салма ақындарымыз айтыс өткізіп, көпшіліктің көңілінен шығып жатты. Алаңның дәл ортасында сыйымдылығы 1000 литрға тең тайқазан орнатылды. Ал оның маңында наурыз көже пісіріліп, дүйім жұрт одан дәм татуға мүмкіндік алды. Наурыз көжемен барлығы ауыз тиді, және де тағы да айта кететін бір жайт, Экспо көрмесінің алаңында қазақ халқының мәдениеті көрсетілген музей ашылды. Тазылар да алып келінді осында. Экспо көрмесін тамашалағыңыз келсе, Нұр-Әлем павильоны мен үздік тәжірибелер алаңы да кешкі 9-ға дейін жұмыс істейді. Қол өнер шеберлерінің зергерлік бұйымдары мен ұлттық әшекейлер, түрлі кілем өнімдері мұражайын да аралай аласыздар. Концерттік бағдарлама әзірленген. Мұнда танымал әншілер мен бишілердің концерті және түрлі театрландырылған қойылымдар өтіп жатыр. Яғни бүкіл отбасымен осында келіп, көңілді уақыт өткізуге барлық жағдай жасалған. Сол себепті құрметті көрермендер, шарадан қапы қалмай, Экспо алаңына келуге шақырамыз. Бүгінгі мереке ертеңге өз жалғасын табады. Ал әзірге менің айтарым осы. Мақпал, сөз сіздің өзіңізде. Рахмет, Дариға. Экспо алаңынан бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Дариға Ташенова.